Ал Грузияда су тасқыннан кейін халық арасында түрлі аурудың таралу қаупы бар. Бұл туралы осы елдің денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Жергілікті билік жағдайда қалай бақылауда ұстайтынын және эпидемияның тез таралуын болдырмау үшін қандай шаралар қабылдайтынын тілшіміз баяндасын. Грузияның денсаулық сақтау министрлігі дабыл қағуда. Мамандар қалада эпидемияның таралу қаупы бар екенін айтады. Табиғат апатынан зардап шеккен хайуанаттар бағында күнде өлген жануардың өлігі табылып жатыр. Эпидемияның пайда болу қаупы төмен болса да, сақтықтан қорлық жоқ дейді мамандар. Аймақта ауа температурасы 2 күн бойы 40 градус Цельсиядан жоғары болып тұр. Сондықтан Тбилисиде еріктілерге сіреспе дертіне қарсы жаппай екпе жұмыстары басталды. Бұл ашық жар арқылы жұғатын ауру. Еріктілердің көбі қираған ағаштарды жинау жұмыстарына қатысқандықтан денесін жарақаттап алғандар көп. Сол себептен тегін екпе егу туралы шешім қабылданды. Аурумен күрескенше профилактикалық әдістермен оның алдын алған абзал. Дәрігерлер мен қала басшысы қауіпті аймақтарда жұмыс істеп жүрген еріктілерге біраз шектеулер қойды. Енді олар тұрғын үйлердің аулалары мен қала шетіндегі жерлерде ғана жұмыс істейтін болады. Ал қауіпті деп танылған жерге арнайы киімсіз баруға тыйым салынды. Апат орын алған жерде 2 күн бойы жұмыс істедім, абайсыздан жарақат алдым. Артық болмас деп екпе алуға келдім. Табиғат апаты Грузия халқының бірлігін нығайтты. Ел тұрғындары қолдан келгенше көмегін аямады. Зардап шеккендерге бей-жай қалмағандар шамамен 7 миллион ақш доллар мөлшерінде қаражат жинай алды. Арайлым Жақсылыққызы, Азиза Мақұлбаева, Тбилиси 24 кейзет.